Бүгінгі өтілетін сабағымыздың темасы ұлы бабаларымыздың мирасы. Бәршемізге мәлім атамыз Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық шайыры, Өзбекстан қаһарманы, Қарақалпақстан Республикасы гимнінің сөзін жазған ұлы атамыз Ибраһим Юсупов хақында сөз болады. Ибраһим Юсупов поэзия жанрында бәршемізге мәлім шайырлардың бірі. Қара табан, қара пара. Бабамға бар кісі болған. Кеулі ақ, қалпағы қара, жау менен көп ісі болған. Аттан құлап атырғанда, хан майданда сүйеп оны. Бір уасият айтып кет онда, деп сұрапты ондан ұлы. Уасият екен ал сондағы, айтып кеткен ұрпағына, тыр жалаңаш қалсаңдағы, бек бол балам. Қалпағына. Қарақалпақлар соңнан баслап, қалпағы менен туылыпты. Көп заманды ізге таслап, қалпақ шешпей жорыпты. Көп заманның әнді ішесін, көрсе де көзі ағармаған. Жоғалтса да көп нәрсесін, қалпағын еш жоғалтпаған. Қатал сұрап қысым етіп, хан да оны шештіре алмаған. Жан шықпаса келлік етіп, жау да оны шештіре алмаған. Қарақалпақлар бұл дәстүрін бір ғана жерде бекар қылған. Мавзолейге кірген жерде қалпағын шешіп қолға алған. Өйткені Аллаяр бұл қалпаққа қатты құрмет еткен еді. Отау тігіп қарақалпаққа бақыт беріп кеткен еді. Міне сабағымыз барысында атамыздың өмір жолы, дүрітушілігі хақында көп нәрселерді үйреніп біліп алдық. Енді хүрметті оқушылар атамыздың қалеміне тиісті қосқыларынан болады ма? Емаса атамызға ерекше жазған қосқыларыңыз болса, оқып айтып берсеңіз жан болады. Қарақалпақта, Қарақалпақ құяшлы ел майданы, кен жайлыған айбат қара таулары, шылпығы қорғандыр, мислі тас полат, қалқың бар кеңпейіл, бәрінен зият. Жігітлері бардыр, дәу жүрек батыр, сөзге шешен ділуар, әр істі тапқыр, мүллейлікті сақлар, ұмытпас хасла, қарақалпақ табыл, қарақалпақта. Көз зал қызлар бар тәрипі шексіз, бір ауыз сөзіне лал болармыз біз, Құмар ана батырлығы бар бұнда, қарақалпақ табыл, қарақалпақта. Бақсы сәзенделер сайратар сазын, қолға алып алам ойнақ дутарын, құр жиналар естіп алысы жақын, бұндай мүллейлік тек қарақалпақта. Бәрекелі, міне ұсындай талантлы жасларымыз бар екен, ата-бабаларымыздан кеткен мирасларды еліде дүнияға танытуда, Һәм ұсы мирасларды абайлап асырауына бізлер сенеміз.